Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі біздің тақырып суды үнемдеу, беречь воду. Бүгінгі сабақта суды үнемдеу туралы мәлімет оқисың. Прочитаешь мәлімет, информацию о том, как беречь воду. Суды үнемдеуді туралы пайдалы кеңестер, полезные советы жазып үйренесің, научишься писать. Жаңа сөздер, новые слова. Текше метр, кубический метр. Ауыз су, питьевая вода или пресная вода. Үнемдеу, экономить, беречь. Текше метр, ауыз су, үнемдеу. Балалар, жаңа сөздерді сөздік дәптерлеріңе жазып алыңдар. Сөйлесейік. Суды қалай, как үнемдеуге болады? Можно сэкономить. Бірінші суретте тыйым салу белгісі, знак запрета. Зря воду тратить нельзя. Суды босқа ағызбау керек, босқа зря попусту. Екінші суретте суды қалай үнемдеуге болады? Үнемдеуге болады, как можно сэкономить. Ваннада көп су кетеді, ал душта аз су кетеді. Яғни, значит, душқа түсу керек. Значит, нужно принимать душ вместо ванной. Үшінші суретте ыдысты кранның астында жумау керек. Посуду нельзя мыть под открытым краном, под открытой струей. Оны ыдысқа салып жуу керек. Нужно его мыть в чашке, чтобы сэкономить воду. Суды үнемдеу үшін. Келесі төртінші сурет. Тіс жуғанда қажетті суды стаканға құйып пайдалану керек. Когда чистим зубы, нужно воду налить в стакан и использовать то количество, которое вам нужно. Қажетті су, нужное количество. Жақсы балалар. Оқиық. Давайте прочитаем, ознакомимся с текстом. Су – тіршілік көзі. Вода – это источник жизни. Сусыз жер бетінде тіршілік болмайды. Сусыз без воды тіршілік жизни болмайды, не будет. Күнделікті тұрмыста адамдар суды көп мөлшерде қолданады. В каждодневном быту люди в большом количестве или объеме используют воду. Мамандардың айтуынша, специалисты мамандар, по словам специалистов, бір адам тәулігіне 500 литрге дейін су жұмсайды екен, тратит. В день, в сутки, один человек тратит около 500 литров воды. Сонда 500 мыңдай тұрғыны бар елді мекен тәулігінде қанша текше метр су қолданады? Таким образом, в местности, где проживает 500 человек, сколько кубических метров, текше метр кубических метров воды используется? Жер бетінде ауыз су қоры мүлде аз екенін де ұмытпа. Қор – это ресурсы или фонд. Ауыз су қоры – ресурсы питьевой воды. Мүлде аз екенін де ұмытпа. Не забывай, что его совсем мало. Да, ребята? Посмотрите. У нас больше чего? У нас больше морской воды. Ауыз су қоры мүлде аз. Жақсы балалар, мәтінді мұқият бір рет оқып шығыңдар. Прочитайте внимательно текст. Жаңа сөздерді дәптерлеріңе жазып қойыңдар. Есте сақтайық. Давайте запомним,
В казахском языке есть союзы себебі, өйткені. Переводится потому что. Когда чаще всего мы хотим что-то объяснить, мы употребляем именно эти союзы. Мысалы, ыдысты кран астына жума. Не мой под открытой струей крана воду. Почему? Спрашиваем. Ответ. Себебі су көп кетеді, потому что тратится очень много воды. Көлікті құбыршекпен жума. Почему нельзя мыть машину шлангом? Себебі, потому что много воды уходит. Ваннаға суды көп толтырма. Не набирай много, толтырма не набирай много воды в ванной. Почему? Потому что себебі су көп кетеді. Кранды ашып қойып, тіс жуу дұрыс емес. Чистить зубы, открыв кран, неправильно. Почему? Өйткені су ысырап болады. Потому что воду тратишь зря, ысырап. А как мы говорили? Куда надо набрать воду, чтобы ысырап болмау үшін, чтобы не зря тратить воду? Дұрыс. Стақанға суды құйып алу қажет. Келесі. Ауыз суды кір жууға қолдану дұрыс емес. Неправильно пользоваться питьевой водой для стирки. Кір жуу, стирка. Почему? Неге? Өйткені су ысырап болады, потому что ты будешь зря тратить воду. И запомните, да, что ауыз су қоры на земле өте аз, мүлдем аз. Есте сақтайық. Запомните, ребята. Краннан суды көп ағызба. Из крана воду много не лей. То есть зря не открывай кран. Кранды ашып қойып, тіс жуу дұрыс емес. Өйткені су көп шығын болады. Нельзя при открытом кране чистить зубы. Лучше набери, сколько тебе нужно в стакан. Почему? Потому что зря тратишь воду. Запомните, что союз себебі, өйткені дает пояснение. И перед этим союзом ставится запятая. Вы, наверное, обратили внимание, да? Жума, запятая, үтір. Толтырма, запятая, үтір. Перед союзом себебі. И перед союзом өйткені тоже ставятся запятые. Жақсы балалар, есте сақтайық. Запомним давайте, и если нужно, запишем. Жазып алыңдар. Давайте теперь потренируемся. Берілген сөздер мен сөз тіркестерін қолданып, сөйлем құра. Составь предложение, сөйлем құра, с данными словами и словосочетаниями. Используйте союзы себебі, өйткені. Потому что. Кранды ашық қалдыру, оставлять открытым кран. Ваннаға жууну, мыться в ванной. Жемістерді кранның астында жуу, мыть астында под краном овощи, фрукты. Киімді кір мәшинеге толтырмай салу. Одежду в стиральную машину толтырмай, отрицательная форма глагола, не наполняя салу, ложить. Бақшаны ауыз сумен суару. Сад поливать пресной водой. Жаңбыр суын пайдалану. Использовать дождевую воду. Вот, ребята, у вас есть время, подумайте внимательно, попробуйте составить предложение.
Давайте теперь проверим, что же у вас получилось или у меня получилось. У вас может получиться совсем что-либо другое. Кранда ашып қалдыруға болмайды. Почему? Неге? Өйткені су ысырап болады, потому что зря будешь тратить воду. Ваннаға жуынған үнемсіз, невыгодно, неэкономно мыться в ванной. Неге? Почему? Себебі көп су кетеді, потому что очень много воды уходит. Жемістерді кранның астына жума. Не мой под краном, под струей фрукты. Неге? Почему? Өйткені су көп кетеді, потому что много воды уходит. Чтобы хорошенько очистить фрукты. Да, ребята? Келесі. Киімді кір машинеге толтырмай салған дұрыс. В стиральную машину правильнее не наполнять одеждой. Почему? Потому что себебі машинені толтырсаңыз су көп кетеді. Если вы наполните стиральную машину одеждой, су көп кетеді, много воды уйдет. Бақшаны ауыз сумен суару дұрыс емес. Неправильно поливать сад пресной питьевой водой. Неге? Почему? Өйткені су көп кетеді, және ысырап болады, да, ребята? Значит, питьевой водой его и так-то мало. А здесь еще бақшаны ауыз сумен суару дұрыс емес. Правильное выражение. Өйткені су көп кетеді. Бақшаны суарғанда жаңбыр суын пайдалану керек. Когда поливаете огород, жаңбыр суын, дождевую воду пайдалану керек, нужно использовать. Почему? Себебі ауыз су жер бетінде аз, потому что пресной питьевой воды на земле аз, мало. Ребята, я надеюсь, что вы составили хорошие предложения. Үй жұмысы, домашняя работа. Мына постерға қарап, посмотрите на данный постер. Тема: суды қалай үнемдеуге болады? Как можно сэкономить воду? Дома самостоятельно записать предложения по рисункам. Можете использовать союзы потому что, то есть өйткені, себебі. И у вас должно получиться сложное предложение. Хорошо, ребята. Если вам задание понятно, приступаем к выполнению заданий. Балалар, тапсырма түсінікті болса, тапсырманы орындауға кірісеміз. Если нужно, пересмотрите еще раз урок, как в казахском языке строится сложное предложение с союзами себебі и өйткені. Не забывайте о запятой. Ребята, если урок вам понятен, если он понравился вам, то ставьте лайки и пишите комментарии. Сау болыңдар, балалар.